Ассалаумалейкум кешір, құрметті қандар мен мұрзалар, қадырменді бүгінгі кешімізге жиналған барша көрермендер. Динара Сәтжан, Ләйлә Сұлтанқызы, кеше ғана туған күні болып, 62 жасыңыз құтты болсын сен. Ойна айтам. Бұлат аға, вообще, қалай отырсыз мына үш қыздың қасында вообще? Сіз не емессіз бе, а? Умаление? Қандай күшті әдемі сөздер біледі, которые я до сих пор не понимаю. Умаление деп отыр, да енді? Не сонда? Дұға ма? Ну, умаление деген дұға, а? А, все хорошо, жан Динарочка. Қарақат апа, құдай жүрек. Бір шапала құрмет қошеметтеріңіз, қарашы. Қандай красавица. Вообще просто. А, Қыдырәліға, кешіңіз, сізден аттап кетіппін, жаным сол. Қадахаға бірді қол шапала құрмет қошемет. Қадаха, айналайын. Вообще қартаймайсыз ғой, Қадаха. Или әйеліңіз жайлы, или я не знаю, чем вы питаетесь. Мына красавица қызы, құдай жаным. Папасын бояндырған видеосын көргенде кәдімгі риза болып қалды. Бір шапалақ құрмет қошеметтеріңіз. Көп енді қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары осы жерде біздің неге қатысып жатыр енді концертімізге. Красавицалар, қош келіп жатсыздар. Мистер. Үшеу-үшеу бірінен өткен. Сіз администраторсыз ба? Үшеуінің біреуін алсаң, қайсысын аласың? Мандай қыз бала болатын болсам жүргізуші ретінде, я просто подошла бы сізге, и ана короныңызды киіп көретін едім. Жұғысты болсын деген ниетпен ше. Вообще сақ жүріңіз, айналаңызда қандай красивый әйелдер отыр, сізді көре алмайды көбісі. Ой, жаным, әулие Лұқпантина. Шапала құрмет қошеметтеріңіз. Мен енді Лұқпан ағамызды әулие Лұқпантина дейтін себебім 14 февраль День Святого Валентинінда туған ғой. Қарашы, ей жаным сол. Вообще Лұқпан ағаға всегда айтамын, Лұқа деймін да, жастар өсіп келе жатыр. Сен де жастармен бірге шықшы деймін да, шашыңды өріп тұрса. Гитарамен шық та, осы басыңды сілкіп. Құтырсай деймін ғой. Жастармен бірге прям. Айған жеңеше, құдай жүрегім. Фарида оқ келіп отыр. Кімдер келіп отыр дағыда, мен білетін. Айқын, Сәкен аға, Голыс, іше. Енді Градский ағамыз өкінішке орай. Біздің Градский сізсіз. Содан бері мен қорқамын сізді. Сәл жөтеліп қалса Градский есіме түседі. Жаным, кетіп қалмашы. Мен оны көтере алмаймын. Нурболин, ты просто ще. И қыз болсам бар ғой. Сен семьяңды бұзар едім десең. Оны айтам. Көптеген халықаралық конкурстардың лауреаты Алтынай Жарабаева, Қазақстан. Ей жансы. Алтынай апамның сіңілісі артынан ерген, я? Көптеген халықаралық конкурстың лауреаты Славянский базарда кәдімгі бізді мақтан тұтып ерекше Рухия Байдукенова. Дүкенбаева ма? Правильно, Байдукенова. Дастанелла вообще. Дастиш. Орнынан тұршы. Бұл тек Луи Витоннан кейін еді екен, представляете? Тек Луи Витоннан кейін еді екен. Мен Астанаға келгенде Илья Артемнан. Оказывается, Артемда да бар екен Луи Витон деген. Просто В-сы тоңқайып тұрады екен. Луи Литон. Енді не істейін? Ақ көйлекті кигізіп қойды Тұрсынбекке. Мың алғыс. Прямо жайнатып, жуындырып, шайындырып бізді алып шығады сахнаға. Енді күлдірту керек шығар да. Біздерге вообще ең қиын зат ол күлдірту вообще. Соны өзіміз таңдап алдық еще. Вообще басында біздер күлдірткен кезде күшті күлдіретінбіз. Енді жаспыз, энергия толып тұр, жұмыс істедік, күлдірттік. Көптеген тақырыптарға күлдірттік. Қазір күлдіртейін десең тақырып жоқ. Бәрін айтып тастаған ғой. И вообще қазір күлетін заман емес. Енді қазір жағдай жақсарды, енді шүкір, Дубайда үйім бар, Малайзияда фермам бар. Вообще жағдай жақсы и уже күлдіртуді қатты мақсат қылмайтын болдым. Ну а че тут стараться-то, бәрін жасап алдық қой енді. Даже қанаттың өзін байқайсыңдар ма соңғы кезде қатты күлдірте алмай жүр. Ол вообще мал жинап фазенда ашып тұрған ғой. Ол не істейді сізді күлдіртіп? Өзі малға жем бере ма, аяғына таға қаған ма? Вообще күлдіртуге ешкімнің желаниесі жоқ. Қазір ақыл айту вообще жеңіл болып кетті, да? Мен вообще комментарияға қатысқан кезде күшті ақыл айтамын. Қарғап үйрендім, представляете? Қарғаған это вообще сондай, оказывается, күшті нәрсе екен.
И ол болып жатса, өзіңді кәдімгі профессионалға теңейді екенсің. Еще заказ ала бастадым, сен ойын айтам. Сол, в общем, айтайын дегенім. Сөйтіп, в общем, күлдіртуді біз қатты мақсат қойған жоқпыз. Ақыл айтайын. Ақылым. Тамақ ішер алдында, бәрің тамақ ішетін шығарсыңдар енді. Тамақ ішер алдында қол жуу керек. Или күлдіртейін ба? Күлдіртем ау, дұрсын, сол дұрыс ау. Ақыл айтпай ақ қояйыншы. Енді биыл 2021 жыл бізге өте бір қасиетті киелі жыл. Тұғырымыз берік, тәуелсіз еліміз 30-ға толды, ребята. Бір шапалақ құрмет, қошеметтеріңіз. Бұл мақтанышымыз. Қайрат Әділгерейұлы.